Мойынқұм ауданының тұрғындары жер асты суының көтерілуінен зардап шегіп отырғандарын айтады. Салдарынан қора қопсыны су алып, мал шығыны көбейген. Аталған мәселе облыс әкімінің аудан тұрғындарымен кездесуінде көтерілді. Мойынқұмдықтар тағы қандай түйткілдерді жеткізді? Тілші айтсын. Мойынқұм ауданына жұмыс сапарымен барған облыс әкімі Ербол Қарашөкеев алдымен бірқатар әлеуметтік және инфрақұрылымдық нысандарды аралады. Кейін тұрғындармен кездесіп, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына бағытталған жобалар жайында баяндады. Қоса кетейік, Мойынқұм ауданында инвестициялық белсенділік айтарлықтай өсіп келеді. 2026 жылдың қорытындысы бойынша ауданның негізгі капиталына 18,3 миллиард теңге инвестиция тартылған. Сонымен қатар нақты көлем индексі 236%-ға жетіп, былтырмен салыстырғанда елеулі өсім көрсетіп отыр. Негізгі капиталға салынған инвестициялар көлемі ауданда 2026 жылдың қаңтар-маусым айларында 18,3 миллиард теңге болса, нақты көлем индекс 236%-ды құрап отыр. Яғни біз жоспар биылғы жылдың 5 айлық жоспардың, 6 айлық жоспардың көрсеткішті 11,2 миллиард теңгеге артық орындадық аудан бойынша. Кездесу барысында тұрғындар ауыз су, газдандыру, қараусыз қалған ғимараттар мен жол мәселесін көтерді. Аталған ауданда тұрғындар жер асты суының көтерілу күнделікті тұрмысқа үлкен қиындық туғызып отырғанын айтады. Олардың сөзінше су қора қопсыны басып, соның салдарынан мал шығыны көбейген. Айтуларынша кейбір үйлердің ауласын су басып, дәретханаға барудың өзі қиынға айналыпты. Ауыл халқы бұл түйткілдің бірнеше жылдан бері шешілмей келе жатқанын айтып отыр. Олар қай мекемеге жүгіну керегін білмейтіндерін айтып, жауапты органдардан нақты шешім қабылдап, мәселені тез арада реттеуді сұрайды. Ол елдің малы суға кетті. Көктемде колхоздың машиналар 15 сиыр шығарды. Бәрінбай қой кетті. Енді ауылдың жағына су жасамай ма? Бұл қатырамайды осы да бар. Кездесу газдандыру мәселесіне де ерекше назар аударылды. Облыс әкімінің айтуынша Мойынқұм ауданын толық газдандыру үшін шамамен 60-70 миллиард теңге қажет. Қазіргі таңда бұл бағыттағы жұмыстар кезең-кезеңмен іске асып жатыр. Бүгінде ауданның 9 елді мекенін газдандыру жобасына республикалық және облыстық бюджеттен жалпы 18,4 миллиард теңге бөлініп, бірінші кезеңінің құрылысы толық аяқталған. Мәселесі Үлгім газ ауданымыз жұмыс басталды. Бірінші кезеңінде 18,4 миллиард теңге бөлінді. Қазір біз енді республикалық деңгейде қалған 2-ші, 3-ші, 7-ші кезеңге дейін ауылды мекендердің бәрін толықтай газбен газды тартып, газды жеткізу мәселесінде де бақылауда ұстап, сол қаржыны алып келу мүмкіндіктің бәрін қарастырылады. Басқармалар. Қазіргі уақытта ауданның 2 ауылына газ құбыры жеткізілген. Ендігіде қаржы бөлінген жағдайда тағы 7 елді мекенді газдандыру басталып, кезең-кезеңмен жүзеге асырылады. Жиын соңында облыс әкімі тұрғындар көтерген барлық мәселе бақылауға алынатынын айтып, жауапты басқармалар мен мекеме басшыларына нақты тапсырма жүктеді. Бекзат Әшірбай, Елдар Түстікбай, Қордай 24 Ньюс.